Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар. Күннің күрделі мәселесі мен айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабек. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріміз. Кәріз құбырларынан лас суынан тұрғындар неге шаршады? Пәтер иелері кооператив бір жылдан бері неге жертөлені құрғатуға қауқарсыз? Майқұдықтағы халықтың жанайқайы сәлден соң. Өңірдегі 32 студент жастар кадрлық резерві бағдарламасы арқылы Астанаға барып тәлім алмақ. Олар арнайы сертификатқа қол жеткізіп, өз біліктілігін арттыратын болады. Құтқарушылар мен өрт сөндірушілер өздерінің кәсіби мерекесін тойлауда. Аталмыш күнге орай аймағымыздың құтқарушыларды дайындайтын политехникалық колледжде салтанатты іс-шара өтті. Жертөлеге жиналған су халықты шаршатты. Майқұдықтағы 12-ші ықшам ауданы 49-ші үйдің тұрғындары кәріз суының исінен тұншығып отыр. Осыдан 3 жыл бұрын жөнделген су құбырлары ақау бере бастаған. Жауаптылар мәселені білсе де шешуге қауқарсыз. Өйткені халықтың пәтер иелері кооперативіне қарызы 500 мыңға жетіпті. Арадағы кикілжіңді тілшілеріміз тыңдап қайтты. 12-ші ықшамаудан 49-ші үйдің тұрғындары қолаңса иіске тұншығып отырғандарына ашулы. Бары гәп жертөледегі шіріген құбырларда дейді. Нәжістің бәрі сонда құйылып, жағымсыз айналаға жайлап кеткен. Бір жылдан бері бармаған, жазбаған мекемесі қалмапты, бірақ барлығы пәтер иелер кооперативіне ысырады дейді. Кешке жақын вообще үйде отыруға невозможно болып кетеді. Канализация не сазит. А кеска қызбандаса, ол подвалды біз тазаламаймыз дейді. А ақша жияды, ақша төлейміз, ол не үшін керек екен білмейміз. Халық пәтер иелер кооперативіне айына 600 теңгеден 1000 теңге көлемінде төлеп тұрады, бірақ олардың бітіріп жатқаны шамалы дейді. Тыныстары тарылған жұрт құбырлардың қоқыспен бітелгеніне бір жыл болды, бірақ мамандар жертөлені құрғатуға асықпайды деп ызалы. Вот такая. Оның ішіндегі тесік кішкентай ғана, соны бітеуге болады ғой. Нәжіс енді 3-ші подъездіге кетіп жатыр. 1-ші қабаттағы пәтерлердің едендері сасып жатыр. Шыбынға толатын болды соңғы кезде. 100 пәтерлі бұл үй Аданис пәтер иелер кооперативіне қарайды. Бәрі қадағалауымызда деген басшылық. Халық бізге қарызға белшеден батты деп отыр. Commons Bank монополист компаниясымен бірігіп жұмыс істеуші мекеме тіпті несие секілді тұрғындар бір ай төлемесе үстінен пайыздар жүктейтінін де жасырмайды. Тұрғындар өздері құбырға қоқыс тастайды, сосын жиі бітеледі. Олар уақытылы төлемегендіктен 500 мың үстінен 60 мыңдай үстеме қосылған. Төлеп бітірмей жөндей алмаймыз. Ал Октябрь аудан әкімшілігі болса, пәтер иелер кооперативіне әміріміз жүрмейді деп отыр. Халықпен біз емес, сол Аданис жұмыс істеуші дегенді алға тартады. Сондықтан халық нәжіс 1-ші қабатқа жетпей тұрғанда бір шара қолдануын облыстық атқамнерлерден сұрап отыр. Гүлназия Мирханқызы, Жасұлан Ақылбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал өңірдегі 32 студент жастар кадрлық резерві бағдарламасы арқылы Астанаға барып тәлім алмақ. Олар арнайы сертификатқа қол жеткізіп, өз біліктіліктерін арттыратын болады. Бұл өрендер іріктеудің екі кезеңінен де сүрінбей өтіп, мемлекеттік іске белсенді араласамыз деген сенімде. Оралбек Шамшиев Теміртау политехникалық колледжінің студенті, құрылышы мамандығында оқып жатыр. Конкурс жайында Нұр Отан партиясы арқылы біліпті. Бірнеше сайыстың жеңімпазы барлық мақтау-мадақтау қағаздарын жинап, жарысқа қатысуға бел будым дейді. Одан алған әсерімен де бөлісті. Бұл конкурс негізі Қазақстан бойынша жастарға үлкен мүмкіндік әкеп соғады. Өйткені олардың болашағы үшін, олардың өмірлік мақсаттары үшін, олардың жалпы айтқанда армандары үшін де өте үлкен мүмкіндік. Жастар кадрлық резерві жобасына өңірден 3000 студент үміткер болыпты. Оның тек 32-сі іріктелген. Ал Астанадағы оқуларға 1000-нан жүйрік 2 адам таңдалған. Енді олар қазан айынан бастап саяси менеджмент мектебі мен Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы базасында білім алмақ. Арнайы сертификаттар да беріледі. На данный момент все участники. Аталған жоба жастардың бойындағы қабілеттерін ашып, заман талабына сай кәсіби маман болып шығуына мүмкіндік береді. Жыл санап қарқынды болуда. Жастар кадрлық резерві жобасы 5 жылдан бері жүзеге асырылуда. Сол уақытта бір талай қатысушының бағы жанып, білікті маман көшбасшы жастардың қатары артып отыр. Әйгілі мамандардан білім алған студенттер өзін жақсы қырынан көрсетсе, есімдері жас мамандардың республикалық деректер базасына енгізілмек. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызға әлеуметтік еңбек қатынастарын реттеу мәселесін көтеруге халықаралық маман келді. Әртүрлі ұйымдардың жетекшілері мен қызметкерлерінің әлеуетін арттыруға бағытталған семинарда еңбек жағдайында туындаған жанжалдарды болдырмау мен даулы жайттардың алдын алу жайы пысықталды.
Болгария елінен келген Татьяна Дрондина Қазақстандағы еңбек қатынастарын зерттеп жүрген маманның бірі. Мұндағы әсіресе өнеркәсіп орындары көп шоғырланған Қарағанды қаласындағы еңбек қақтығыстарын ретке келтіру барысын сараптаған медиатор жиналған қызметкерлерге жинаған тәжірибесімен бөлісті. Халықаралық жанжалдарды шешу орталығының сарапшысы соңғы 4 жылда Қазақстанда тұрып, мұндағы туындаған мәселелерді шешу жолында зерттеу жұмыстарын жүргізген. Мұнда еңбек дауларын шешу мәселелерін талқылаймыз. Бұл Қарағанды үшін маңызды шара. Себебі Қарағанды Қазақстанның индустриалды орталығы. Еңбек жағдайында орын алатын дау жанжалдардан арылу барлығы үшін қажет. Қарағанды қаласы ішкі саясат басқармасының қаржыландыруымен өткен оқыту семинарына мемлекеттік органдардың қызметкерлерімен қатар облыстағы кәсіподақ ұйымдарының басшылары да қатысты. Шамамен 60 адам қатысқан шараға Ақтау, Астана, Алматы, Қостанай қалаларынан келген мамандар өз тәжірибелерімен бөлісті. Шетелдік сарапшыны шақырып, аталмыш мәселені қолға алған қаламыздағы жанжалдарды шешу орталығы бүгінде ұйым зерттеу жұмыстарын жүргізген көрінеді. Біз бірнеше рет зерттеу жұмыстарын жүргізіп келеміз. Еңбек жанжалдары бойынша ең көп таралған мәселе жұмыс беруші мен жұмысқа тұрушы арасында орын алады. Ол олардың арасындағы байланыстың жоқтығынан туындап отыр. Елдегі ішкі тұрақсыздық өзгелерге жағуы мүмкін. Біз алдымен арамыздағы байланысты жақсартуымыз керек. Егер диалог болса, онда ешқандай да еңбек мәселелері орын алмасы анық. Әлеуметтік еңбек қарым-қатынастарын реттеуді күшейтуге бағытталған жиын мұнымен қоса еліміздегі діни хал-ахуалдардың туындауы жайын талқылады. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашид, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Корей елшісі Чо Йонг Чон Корей Қазақстан қайырымдылығы орталығына ұлттық бас киім сыйлады. Мейман өңірдегі Корей ассоциациясымен танысып, өз елінің жаңалығымен де бөлісті. Кездесу кезінде кәрістердің ұлттық тағамдары тарту етілді. Жетпіс жыл бойы қазақ хандығының тұрмыс тіршілігімен біте қайнасып, ұлттық құндылықтары мен өмір сүру дағдысы тұтасып кеткен Қазақстанның Корея Сарам корейлері ел жұртшылығына өзіндік бірегейде ерекше асханасымен белгілі. Оны шетел мейманы да байқапты. Бейбіт аспанда тұрып жатқан қандастары үшін бір серпіліп те қалғандай болды. Ол ең әуелі ел басына алғыс жаудырды. Елбасыларыңыздың даналығының арқасында ел тыныш, халық тату тәтті өмір сүріп келеді. Қазақстанды әлемнің барлық елі сыйлайды. Жыл санап танылып келеді. Екі ел арасындағы әріптестік нығаяды деп сенемін. Мейманның келуі құрметіне арнап Арқаның корейлер ассоциациясы барлық тілек білдірушілерге корей халқының ұлттық асханасымен таныстырудың бірегей мүмкіндігін жасады. Біз сізге зор денсаулық тілейміз. Алғысымыз шексіз. Қазақ қонақ күткенде қонақ жай келеді. Кәрістерде де осы үрдіс қалыптасқан. Кәрістің кейбір салт-дәстүрлері бізге ұқсайды. Тек ащы әрі балық майына қорылатын салаттардың түр-түрі дастарханның көркін келтірді. Ал кездесу бір-біріне сый берумен жалғасты. Елші бізге өзінің ұлттық бас киімін сыйласа, ұйымдастырушылар ескерткіш тарту етті. Онда Қарағандыдағы кеншілер суреттелген. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Кеншілер аймағында жаңа жыр жинағы оқырмандарға жол тартты. Қарағанды мемлекеттік университетінің магистрі Жәнібек Әлиманның «Серт» атты тұңғыш кітабының аталған оқу орында салтанатты түрде тұсауы кесілді. Әдеби кешке ақындар мен өнерсүйер қауым жиналды. Шет ауданының тумасы Жәнібек Әлиманның бұл алғашқы жыр жинағы кәсіпкер азаматтың демеушілігімен 500 данамен жарық көрген. Қаламызда жыл сайын өтілетін қоғам қайраткері Жұмабек Тәшенов атындағы жылдың үздік ақыны сыйлығын 2014 жылы иеленген. Аталмыш байқау нәтижесінде тұңғыш жыр кітабын шығаруға мүмкіндік алған ол, бұл белесті ақындығымның бастауы дейді. Мақсат мұрат бар, алда үлкен белестер бар. Жалпы бұл кітап ақынның тұңғыш жинағы, ақынға берілген бұл ары қарай шығармашылығын шыңдауға, қанаттандыруға деген қанаттандыратын бір дүние деп ойлаймын. Кеш барысында автордың ақын ағалары құттықтау тілектерін айтты. Серік Ақсұңқарлы қазақ поэзиясының жай күйіне тоқтала келіп, кеш иесіне жалынды жырларын жолдады. Құрметті қонақтар салтанатты түрде тұңғыш жыр кітабының тұсауын кесті. Менен деп Парнасқа Бозатқа қаншама халқы шүкшенді. Алақ жетпейді ожаққа, ал бала, ел болсаң күшет. Аталған оқу орнының журналистика мамандығында оқып, магистрлік білім алған Жәнібек Әлиманның ақындық өресінің зор екендігін ұстазды айтады. Қойлыбай Асанов кітап иесінің Сәкен Сейфуллин туған өлкеде дүниеге келіп, ақындық қасиеттің оған дарымай қоймайтынын алға тартады. Топырақты, күз бен топырағы, қазақ ауылда қалған білім тәрбиесі, атаның ақылы, ананың ақ сүті, ұстаздардың берген білімі осының барлығы Жәнібекке әсер етті деп ойлаймыз. Әдеби кеште қазақтың біртуар ақыны Мұхтар Шаханов ақынның шығармашылығымен таныс екендігі белгілі болды. Тіл жанашыры оның өлеңдеріне үлкен баға бергендігінен хабар беретін сәлемдеме жолдаған. Шығармашылық кеште ақын көпшілікке өлеңдерін оқыды, ал өнерпаздар оның өлеңіне жазылған әндерін орындады. Тәңіріне ғайбат айтқан жалаң бұт, не жамандық көріп едің менен сен. Нұрлат Қонысбаев, Олжас Қапбасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін еліміз бойынша рухани келісім күні. Осымен 23-ші мәрте аталып отырған бұл күн тәуелсіз Қазақстанның алғашқы белгіленген мерекесі болды. Осыған орай облыстық дін істері басқармасы өкілдері мен діни қызметкерлер қаламыздың іргелі оқу ордасында жастармен кездесу семинар өткізді. Бүгінгі таңда ұлтаралық татулық пен рухани келісім басты темір қазығымыз болып табылады дейді дін өкілдері. 1992 жылы Алматы қаласында өткен бүкіләлемдік рухани келісім конгресінің бірінші сессиясында 16 қазан рухани келісім күні деп жарияланған болатын. 18 қазан қақтығыстар мен жанжалдарға шектеу қойып, татулыққа талпыну, жақын адамдарға қайырымдылық пен жәрдем жасау күні деп жариялау туралы манифест қабылданды. Қазіргі таңда бізге өте қажет, өте керек мәселе болып тұр. Өздеріңіз біліп отырсыздар, қазір осы біздің еліміздің арасында қандай ұлттар, қаншама ұлттар бар. Қазақстанда қаншама этностар бар, солар бәрі бірігіп, бір қолда жүріп осында жұмыс өткізіп отыр. Ол рахмет оған елбасына. Бүгінде Қазақстанда түрлі ұлттар мен ұлыстар тұрып жатыр. Олардың ұстанатын діндері де әртүрлі. Тек діннің атын жамылған содырлар ғана халықтың тыныштығын, ұйтқысын бұзуға дайын тұрады дейді имам. Сондықтан да өзге жат ағымдардың шылауында кетпес үшін жастарымызда ең бірінші діни сауаттылық пен діни мәдениеттілік болу қажет. Осы ынтымаққа, осы мынау келісімділікке қосып жатқан үлесі орасан деп айтсақ, мен артық айтпас едім. Неге десеңіз, қазір Ислам діні болсын, басқа христиан діні болсын, негізгі насихаты осы арадағы бейбітшілік, бір-бірімізге деген сондай төзімділік, толерантность деген сөздің өзі аудармасы, төзімділік деген сөз ғой. Төзімділік, құрметпенен қарау, ол әлбетте бұл идеология, бұл жаңағы насихаттың нәтижесі деп түсінеміз. Қазіргі таңда түрлі этносқа жататын адамдарды біріктіруге қабілетті рухани құндылықтарды бекіту тұрақты күш-жігерді, әрі түрлі елдердің діни көшбасшылары, ғалымдары, мәдениет және өнер қайраткерлері тарапынан үнемі назарды қажет етеді. Еліміз бойынша рухани мәдениет семинарларын өткізу қазіргі әлемнің руханилығын нығайтуға, мәдениеттер мен өркениеттер үн қатысуларын кеңейтуге маңызды қадам болатындығына сенімдіміз дейді дін өкілдері бір ауыздан.
Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құтқарушылар мен өрт сөндірушілер өздерінің кәсіби мерекесін тойлауда. Мерекелік күнге орай аймағымыздағы құтқарушыларды дайындайтын политехникалық колледжде салтанатты іс-шара өтті. Алғашында азамат қорғаныс саласында қызмет атқарып, кейіннен төтенше жағдайлар қызметінде еңбек еткен Құдайберген Құсайынов бүгін облыс әкімінің құрмет грамотасымен марапатталды. Ардагер төтенше қызмет саласында 10 жылдан астам қызмет атқарған көрінеді. Қатардағы жауынгерліктен полковниктікке дейінгі дәрежеге жеткен ол барша өскелең ұрпаққа өз тілегін жеткізді. Отанды қорғау негізгі міндет деген сөз бар. Бүгінгі ерекше күйде тұрып, негізгі міндет адамды қорғау деп зор сеніммен айта аламын. Ол үлкен ерлік. Кәсіби мерекен тойлау қарсаңда төтенше жағдайлар бөлімінде қызмет атқаратын бір қатар азаматтар мақтау қағаздарымен қатар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Аталған оқу орнының студенттері бүгінгі қуанышқа орай құтқарушылық қабілеттерін көрсетіп бақты. Бүгін төтенше жағдайлар департаментінде қызмет етіп жатқан 4000-нан астам маман даярлап шығарған колледжде де қуаныш. Мұндағы төтенше жағдайда құтқару мамандығының ашылғанына 15 жыл толған көрінеді. Оқу ордасының директорының орынбасары Мүбәрак Хасеновтың айтуынша, биылғы жылда жаңа мамандық ашылған. Біз мысалы биыл осы 15 жылдықтың ішінде тағы да осы кісілермен бірігіп тағы бір мамандық ашып отырмыз. Ол пожарная безопасность дейді. Бұл жаңадан биылған ашылған, жаңадан пожарная безопасность. Соған орай біз 4-ші корпуста арнайы полигондар аштық. Адам қауіпсіздігіне жауапты құтқарушылардың кәсіби мерекесіне арналған шара концерттік бағдарламаға ұласты. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Конфессияаралық толеранттылық облыстық ғылыми кітапханада студенттердің қатысуымен кездесу диалогы болып өтті. Жиынға түрлі сала қызметкерлері, дінтанушы, теолог мамандар қатысты. Шара барысында жиналған қауым рухани бірлік мәдениет атты кітап көрмесін тамашалай алды. Еліміздегі этносаралық төзімділік пен қоғамдық келісімнің бірегей моделі тәуелсіз Қазақстанның маңызды жетістіктерінің бірі болып табылады. Елбасымыз тәуелсіздігіміздің алғашқы күндерінен ақ нақты ұлтаралық және конфессияаралық келісімді ішкі саясаттың негізі ретінде қалады. Жастармен және басқа да мемлекеттік қызметкерлер, дін өкілдері қатысқан шараның басты мақсаты жас ұрпақты төзімділікке қазақстандық полиэтникалық, поликонфессионалдық қоғамның тарихы мен мәдениетін дәріптеуге тәрбиелеу болып табылады. Жастар білу керек, қандай діни конфессиялары бар, қайсы пайдалы, қайсы кесірлі. Бұның барлығы не үшін? Балаларымыз аман болу керек, басқа жолға түсіп кетпеу керек, шатысып кетпесін деп осындай іс-әрекет жасап отыр екен, осылай бәрі дұрыс енді. Киелі қазақ шаңырағына уық болып қадалған өзге этнос өкілдері Қазақстан достық пен татулықтың шынайы мекені дегенді ұранға айналдырған. Ұлтаралық татулықты нығайтуға Қазақстанда тұрып жатқан әр ұлттың өкілі келешек ұрпағымыз үшін этносаралық достықтың, конфессияаралық түсіністіктің қаймағы бұзылмауына еңбек етіп атсалысады. Бүгінде ортақ ел үшін әр салада білек сыбана қызмет етіп жүрген Қазақстандағы барлық этностардың өкілдері өзге халықтар мен мемлекеттерге үлгі өнеге. Студент жастармен мұндай кездесу өткізу олардың толеранттылық деген ұғымға түсіністікпен қарауларына мүмкіндік береді. Ислам дінінің және басқа да діндердің мәдениетімен танысып, көбірек біле алады. Бұндай кездесулер еліміздегі діни және саяси тыныштықты одан әрі бекіте түспек. Қазір әлемде болып жатқан түрлі қақтығыстар діни сауатсыздықтың әсерінен туындап отыр. Ал оның зардабын қарапайым халық тартуда дейді дін өкілдері. Бүгінде Қазақстан әлемдегі саяси тұрақтылығы бекем елдердің бірі. Біздің елімізде сан ұлттың өкілі татулық пен достықтың буынын бекітіп, әлемдік дамудың көшбасшысы болуға ұмтылып келеді. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашидов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар Головкиннің жеңіске жететініне сенеді. Орта салмақ бойынша әлем чемпионы мен канадалық Давид Леми арасындағы жекпе-жекте жерлесіміз айқын басымдықпен жеңеді дейді облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің жетекшісі Серік Елеуов. 2004 жылғы олимпиада ойындарының қола жүлдегері боксшы Серік Елеуов бүгінде спорт мектебінде қызмет атқарады. Бүгін ол Головкинмен достығы жайында айтты. Оның сөзінше 3G ақылы мен қайратымен ерекшеленген көрінеді. Геннадий Головкиннің алдағы қарсыласы қауіпті боксшы болып табылады. Давид Лемиенің нокауттық пайызы басым. Әйтсе де Геннадийдің жеңіс тұғырынан көрінетініне сенім білдірді Серік. Айта кету керек, боксшылар арасындағы жекпе-жекті Қазақстан ұлттық арнасы 18 қазанда сағат 07:55 тікелей эфирде көрсетеді. Енді сопернигі мықты Дэвид Лемье деген Канададан боксер. Менің прогнозым, бой до конца болмайды. Бой где-то
бұл 6-7 раундта бітетін шығар, менің ойым сондай. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіз.